Бүгін менингиттен көз жұмғандар саны 13-ке жетті. Қауіпті ауру әсіресе Алматы қаласы мен облысында дендеп тұр. Қаза тапқандардың 10-ы осы өңірден. Сондай-ақ оңтүстік Қазақстан облысынан 2, Қызылорда облысында 1 адам ажал құшты. Астанада да 2 жасар бала осы вирусты жұқтырды деген күдік келінді. Ұзақ уақыт бойы Аршалы ауданында тұрған балақай қазір жансақтау бөлімінде жатыр. Толық диагноз сараптама қорытындысынан кейін белгілі болмақ. Жалпы елде менингит ауруының желеуіне байланысты барлық өңірде қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Жедел алдын алу әрекеттері жасалып жатыр. Тіпті кей аймақтарда балалардың жазғы лагерлері жұмысын уақытша тоқтатты. Өлім қаупі жоғары аурудың негізгі ошағы еліміз бойынша Алматы қаласы мен Алматы облысы болып саналады. Сондықтан бұл аймақтарда бұқаралық шаралар өткізуге шектеу қойылды. Ал жазғы демалыс сауықтыру кешендерінің жұмысы 18 маусымға дейін шегерілді. Мы сегодняшнего дня собрали все необходимые материалы. Қазір біз республика бойынша барлық қажетті материалдарды жинадық. Енді геномдық сараптама жүргізіледі. Одан кейін соңғы жылдардағы деректер салыстырылып, қорытынды шығарылады. Менингит инфекциясы қайдан келді? Ошағы өзімізде ме? Әлде сырттан жұқтырып келді ме? Осыны анықтау керек. Бұл маңызды. Зерттеу жұмыстарына шамамен 3 апта уақыт кетеді. Бұған қоса брифинг барысында еліміз бойынша тәулік бойы жұмыс істейтін жедел желіске қосылатыны белгілі болды. Ал жекелеген аймақтар бұл жұмысты бастап та кетті. Мәселен, бүгін Атырауда менингитке қатысты сұрақтарға жауап беретін байланыс орталығы ашылса, Таразда сенім телефоны іске қосылды. Ал Қостанайда қауіпті дерттің алдын алу үшін үйлестіру штабын құру көзделіп отыр. Менингокок инфекциясының алдын алу үшін апта сайын сараптама алынып тұрса, 30 мамырдан бастап күн сайын тексеріс жүріп жатыр. Медицина мекемелерінде, зертханаларда арнайы семинарлар өткізілді. Сонымен қатар, білім басқармасымен бірлесіп, санитарлық алдын алу жоспары жасалып, құжаттары бекітілді. Бүгінгі үкімет отырысында Бақытжан Сағынтаев ақпараттандыру мәселесінің ақсап тұрғанын айтып, қатаң ескерту жасаған еді. Ізінше іле шала аймақтардың денсаулық саласына жауапты мамандары баспасөз мәслихаттарын өткізіп, есеп беріп жатыр. Атап айтар болсақ, ең көп ауру ошағы Алматы, оңтүстік және шығыс Қазақстан облыстары мен Астана, Алматы қалаларында тіркелген. Бас аяғы 58 дерек. Ал менингитті жұқтырды деген күдікпен жыл басынан бері қаралғандар саны 600-ге жуық. Аслан Қаженов, Әзілхан Уақитов, Ермек Мұхамедияров, Хабар 24.